замена тепловых сетей по от Т1 до павильона 1, павильона 1 до павильона 4 выйдет на порядка 16 миллиардов тенге. Все работы планируется завершить в этом году. Бұл жас мезгілінде берілген сұхбаттан үзінді. Бүгінде жылыту кезеңі басталды. Қарашаның ортасына келсек те, ауар айы әзірге жайлы. Дегенмен, жылыту маусымы бұйыл қалай өтеді. Өткен жылғы олқылықтардың орны толтырылады ма? Бүгінгі хабардан білеміз. Армыс құрметті көрермен. Облыс әкімі Нұрлан Оранхаев журналистермен баспасөз турында өңір жылу маусымына 99%-ға дайын деген. Қалалық мәслихат депутаттары да шаһарда орналасқан Ғаббасов орталық 35-ші квартал қазандықтардың қысқы маусымға дайындығын тексерді. Ескі жылу желілерінің 10-15%-ға жаңартқаны қуантады деген болатын. Облыста қуаттылығы сағатына 100 гигакалориядан жоғары 4 ірі жылу көзі, сағатына 100 гигакалориядан төмен 40 шағын қазандық және бюджеттік ұйымдардың меншігіндегі 273 автономды қазандық, сондай-ақ жеке меншікте 5 қазандық бар. Дегенмен, бұл саладағы басты мәселенің бірі жылу желілерінің тозуы. Әйтсе де, өңір басшысының айтуы бойынша облыс жылыту маусымына жақсы дайындалды. Меніңше осы 99.9. Бәрі бітті, осы неге байланысты, жылы беру маусымына. Тек қана жаңағына айтқанда, осы кейбір жерлерде асфальт төсірілмеген басқа да нелер. Ал неге болса, жылы маусымына біз дайымыз. Биыл жылыту маусымы 10-шы қазаннан басталды. Далада әлі де қар жатпаса да қара суық. Ал көп қабатты үйлер мен әлеуметтік нысандардағы жағдайды қалалықтардың өздерінен білдік. Естімедім, суық деген естіген жоқ мәтті. Тенесі бәрі жылы деп айтады. Ол семейдің погодасы ауысып тұрады ғой. Біресе ыстық, біресе суық. Суық күндер мысалы отопление аз болып қалады. Далада жылы әлі білінбейді. Аяз болғанда бәрі біледі ғой. Білмеймін, біздің жақтарда бас өшін жақтағы детсад мектептерде жылы деп тұр. Білеміз, жақсы жылы. Жалпы көңілдеріміз тола ма, өткізіп жатқан жұмыстарға осы Абай облысы болғаннан бері? О, жақсы, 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 әйбет, әйбет, қиындар. Және де жұмыс істеген жерде де профессионалдық мастеров ет ол. Мен өз жолдасым Катеринада істеген. Даладан ала береді, жұмысты толқы білмейді, қалай қалай істеуге. Жастар істемейді. Айтпақшы, жалақыға келетін болсақ, жазда қызметкерлер еңбек ақысын уақытылы ала алмай жүрміз деп шағымданған. Өңір басшысы бұл уақытша болған қиындық, жаз мезгілінде абоненттер қарызын төлемегеннен болған келеңсіздік деген. Жазда теплокоммунерге жұмыс жасамайды, қаражат түспейді, сондықтан осындай жағдайлар. Бірақ та біз онымен жұмыс жасаватырмыз. Әйтсе де жаз мезгілінде жұмыс тоқтаған жоқ. Ескірген жылу желілері ауыстырылып, жаңа құрылғылар алынды дейді жылу коммунэнерго мекемесінде. Сами прекрасно понимаете, видите, что в отопительный сезон были многочисленные порывы по тепловым сетям именно не только у нас в городе, но и... Өткен қыста жылу желілерінде апаттар жиі болды. Біздің қаламызда ғана емес, Риддер, Екібастұз сияқты өзге де өңірлерде тіркеліп жатты. Сондықтан жұмыстарды сапалы атқаруымыз керек. Былтыр біздің қаланың 5 жылғы даму жоспары бекітілді. 147 миллиард теңгені құрайтын жоспар министрлікте бекітіліп, жүзеге асыру бағытындағы жұмыс басталды. Магистральды жылу желісі 1-ші жылу электроорталығының жылу көзінен 1-ші павильонға дейін және одан 4-ші павильонға дейін таратылады. Оның диаметрі 700-ден 800-ге және 800-ден 1000-ға дейін кеңейтіледі. Айта кететін жағдай, бұл жылу желілері 40 жылдан астам қызмет етуде. Сөзсіз желілер қатты тозған. Соның себебінен апаттар жиі орын алған. Әсіресе қатты аяз болған кезде. Бірақ экстремалды жағдайда жөндеп қайта іске қосудамыз. Бұл әлбетте берілетін жылудың сапасына кері әсерін тигізетін. Ендігі жылыту маусымында мұндай жағдай болмайды деген ойдамыз. Себебі жылу желілері 457-ші жылу пунктінде де ауыстырылуда. Бұл Первомайская көшесі орналасқан аудан. Мұндағы жылу желілері 1966 жылы қойылған. Тіпті жөндегеннің өзінде барлығы майысып кететін. Жылу құбырлары қаңылтыр болып кеткен. Порой, когда мы ставили даже хомуты на этих трубах, они просто сгинались, мялись трубы, то есть трубы уже как фольга. Облыстағы жылу жүйелерінің жалпы ұзындығы 465,5 шақырымды құраса, бұл жүйелердің орташа тозу деңгейі 68%. 279 шақырымға жуық жылу жүйелері қайта құруды қажет етеді. Бұл өңір басшысы Нұрлан Оранхаевтың орталық коммуникациялар қызметінде айтқан сөзі. Ең маңызды мәселе жылымен жабдықтау. Семейдің оң жағасында 125 гигакалория жылу энергиясы тапшылығы бар.
Оны азайту үшін екі жылу қазандығы қайта жаңарудан өтіп, жыл қуаты 40 гикакалорияға ұлғайды. Қалған тапшылық 85 гикакалория, сол сияқты жылу желілерін тозу мәселесі де бар. Олардың жалпы ұзындығы 464,5 километр, орташа тозу 68%. Желінің 279 шақырын қайта жөндеуді қажет етеді. Биыл 24 миллиард теңгеге жылу желілерімен көздерін жөндеу, реконструкциялау бойынша жоспарлы жұмыстар жүргізілді. Сол сияқты президент тапсырмасымен жыл аяғына дейін жаңа 3-ші жылу электроорталық құрылысын техника-экономикалық негіздемесі әзірленіп болады. Жоспарланған жылу қуаты сағатына 1200 гигакалорий, ал электр қуаты 320 мегавольт болатын алдын ала есептелген. Яғни жылу электр орталығы салынса, қаланың оң жағалауындағы жылу энергиясы тапшылығының мәселесі шешілмек. Ал қаржы мониторинг агенттігінде Семейде 3 қазандық бойынша шығын 67 миллион теңге болғанын айтты. Мамандардың айтуы бойынша жылыту маусымында орташа есеппен тәулігіне жылумен жабдықтауды тоқтатудың шамамен 3 фактісі тіркелген. 2022 жылы қаланың қазандықтарын ағымдағы жөндеуге қаражат бөлінсе де, 1934 жылы пайдалануға беріліп, бүгінде әбден тозған қалалық жылу орталығында қыс мезгілінде апаттар жиі орын алады. Осындай жылыту мәселелері Аягөз және Курчатов қалаларында да тіркелген. Онда жылу жүйелерінің орташа тозуы 53-35% құрайды. Мәселені шешу үшін арнайы комиссия құрылып, оған энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы, атом және энергетиканы қадағалау және бақылау комитеті департаменті, тұрғын үй инспекциясы мамандары кірді. Мердігер компанияның директорына қатысты басқа біреудің мүлкін иемдену немесе жымқыру, яғни ұрлау күдігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Қылмыстық іс аясында жылумен жабдықтаудың 14 объектісін тексеру басталды. Мердігер компания 1,2 миллиард теңге сомаға жөндеу жұмыстарымен айналысқан. Семей қаласындағы 3 жылу қазандықтары бойынша 67 миллион теңге көлемінде залал анықталған. Қалалық қазандықты ағымдағы жөндеуге 2022 жылы бюджет қаражат бөлінген. Алайда 1934 жылы пайдалануға берілген толығы жеткен қалалық жылу орталығы қыста да жылу энергиясын беруде үзілістерге әкеліп соғуда. Мамандар жылу беру маусымында орташа есеппен тәулігіне 3-ке жуық жылу беру үзілістерінің болатын атап өткен. Жалпы қалада бір жылу электр орталығы, сонымен қатар 17 қазандықпен 72 жылу пункті бар. Жымқыру немесе бөтеннің мүлігін емдеу деген күдікпен мердігер компания директорына қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Тергеу әрекеттерін жүргізгеннен кейін мердігер Шүлбі кентінің қазандығына жаңа бірақ пайдаланылған құрылғы деген желеумен өткен жылы орнатылған қазандық экономайзерлерін ауыстырып іске қосты. Нәтижесінде 1300 мыңнан астам жылу абоненттерінің құқығы қорғалды. Қабылданған шаралар нәтижесінде 8 бюджеттік мекеме, 4 әлеуметтік нысан, 24 коммуналдық кәсіпорын жылу жүйесіне қосылды. Осылайша қала маңындағы елді мекендердің тұрмыс тіршілігін қамтамасыз ету объектілері мен тұрғындарын жылумен қамтамасыз етуге байланысты болуы мүмкін күрделі жағдай жойылды. Қазіргі уақытта енді тергеу жалғасып жатыр. Қазақстан Республикасының қылмыстық процесс кодексінің 201-ші бабына сәйкес өзге де мәліметтер жария етілуге жатпайды. Қалада құрылыс қарқынды жүргізілуде. Дегенмен кейбір жаңа көп қабатты үйлердің құжаттары дұрыс болмай, олар жылусыз қалады деген сыбыс болды. Это все зависит от акта ввода в эксплуатацию, в зависимости от выданных технических условий. Мұның барлығы пайдалануға беру актісіне, шарттарына байланысты. Біз жылу беруге қатысты түсініктеме бере алмаймыз, бірақ пайдалануға берілген сәтке дейін үйлер жылу желілеріне қосылады. Сдачи в эксплуатацию дома будут подключены к теплоснабжению.
Демек, жылусыз ешкім қалмайды. Сонымен қорыта келе, Семейде жаңа 3-ші жылу электр орталығы салынады. Оң жағалаудағы жылу энергиясы тапшылығы мәселесі шешілмек. Ал сол жағалаудағы жылу жүйелері мен қазандықтардағы құрылғылар жаңартылуда. Әрине, атқарылатын шаруа жетерлік. Мамандарға да салмақ аз емес. Дегенмен, биылғы қыс мезгілі қалай өтетінін уақыт көрсетеді. Әзірге осы, келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.